жиырмадан жаңасқан ару Нина Емельяновна соғыстың алғашқы айларында өзі туып өскен Красноярск өлкесіндегі шағын шаһар Канскідегі әскери қоймаға жұмысқа тұрды. Күні түні жеңіс үшін еңбек ете жүріп, қысқа мерзімдік медбикелік курсты бітірді. 1944 жылдың жазында 4-ші Украина майданының нөмірі 27-ші санитарлық пойызына жолдама алды. Неміс фашистерінен азат етілген Еуропадан кеңестің жаралы жауынгерлерін елге жеткізді. Оқ пен оттың жау бомбасының астындағы санитарлық пойыз құрамындағы дәрігерлер, медбикелер, пойыз машинистерінің еңбектері естен кетпейді дейді кейуана. Сколько солдат? 1944 жылдың күзінде Польша жерінен кеңестік жаралы жауынгерлерді Читаға әкеле жатқан кезінде пойыз машинисті ескерту тежегішін басты. Санитарлар мен дәрігерлер өзге де қызметкерлер дүрлігіп қалды. Біздің алдымызда жау жүк пойызын жіберген екен. Бір сәтте қырылып қала жаздадық. Санитарлық пойызда мұндай оқыс оқиғалар көп болды. Соғыс ардагері Нина Скорюкина жей өзін ширақ сезінеді. Шұлық өзге де бұйымдар тоқып, көршілері мен немере жиендеріне сыйға тартады. Әжеміздің әрқашанда біздің қамқорлығымызда мектеп оқушылары әрқашанда келіп отырады, мұғалімдер, ауылдың тұрғындары бәрі келіп, қал жағдайын біліп, әлеуметтік жағынан көмектесіп, қамқорлығымызды білдіріп отырамыз. Алғысымыз ол кісіге шексіз. Мынандай заманның қиын кезінде өзінің ерлігімен отанымыз сақтап қалғанына. Соғыс ардагері Нина Скорюкина үшін көгілдір көктем керемет әлем. 90-нан асқан әжеміз ұлы жеңістің 75 жылдығын ұрпағының ортасында қарсы алсам дейді жанарына жас келіп. Қалымбек Мұхамеджан Дарқан Сағын Алмас Садақасов арнайы көкші ақпарат үшін Біржан Сал ауданынан.